ағамды. Соған баратыр, ағамды алып кетті. Енді бұл жерде қазір Нұрғанат куәгер ғой. Нұрғанатты куәгер деп, сол куәгердің көзін құртты. Одан кейін тағы куәгер бар. Марқұм Шерзаттың досы болған қасында, білесіздер. 17 жасар бала, басы жарылған. Сол баланы да басып алып кетті. Сол баланың үйіне келген кеше угроза. Кеше Нұрғанат марқұм болмай тұрған кезде 4 күн бұрын түнгі сағат, таңғы сағат 4-тің кезінде бір дәп-дәу қап-қара кісі дейді. Да, сен енді здоровый. Сол дейді, огородынан кіріп, ана кісінің огородынан кіріп, арт жағында қарап тұрған ғой. Сөйтіп бұл кісі туалетке шығам деп енді, как-никак жер үйде енді далада ғой әжетханасы. Сол кісі әжетханаға шықса, ана кісі тұр дейді. Аяқ қолы дірілдеп бұл кісі үйге кіріп кетеді. Енді қараңыздар, ол кісінің де баласы куәгер ғой, 17 жасар бала. Сол кісінің баласын көзін құртпақшы. Енді Нұрғанаттың көзін ғой, Қаржаудың көзін құртпақшы. Ендігі кезек Қаржауға дейді. Ендігі кезек Қаржауға деп тағы да ашық угроза болып жатыр. Сонда енді біз қарап отырамыз ба енді? Нұрғанатымызды алды, Шерзатымызды алды. Енді бұлар Қаржауымызды алады. Сонда бұлар бәрі өңшең біздегі еркектердің бәрін алып, біз қатындарды не істейін деп жатыр бұлар.